Уралда сәнді көлік нөмірлерін сатып алушылары көп. Экономикалық тұрғыда тиімді шара өңір бюджетінің молайуына септігін тегізеді. Заң қабылданғаннан бергі 3 айда сәнді 76 мемлекеттік нөмір сатылып, салықтық түсім ретінде ел қазынасына 26 миллион 386 мың теңге қаржы құйылған. Жыл соңына дейін оның көлемі бірнеше есеге артуы тиіс дейді мамандар. Жоғары сұранысқа ие мемлекеттік нөмірлердің құны 200-400 мың теңге аралығында. Әлі біздерде сұраныстар өте көп, звондап атады, бізге сұрап атады. Негізі біздің батыс облысында, батыс Қазақстан облысында ең көп сұраныс номерлері, мемлекеттік белгілері, олар мына 007, 37, 700 деген мемлекеттік белгілер. Оның себебі неге? Оның себебі мына біздің қазіргі регионның өзінде, мына біздің мекенжайымыз 07 ғой. Сол себептен біздерде жетілерге көп сұраныстар көп өте.